Облыс орталығында халық театрларының апталығы жалғасуда. Қармақшылық өнерпаздар Нартай Бекежанов атындағы Қазақ академиялық музыкалық драма театрының сахнасында Медеу Сәрсекенің тендерге түскен келіншек драмасын сахналады. Қармақшы аудандық мәдениет үйінің жанынан құрылған халық театрының 50 жылдан астам тарихы бар. Аудан сахнагерлері бүгінгі күнге дейін түрлі жанрда көптеген қойылымдар қойып көрермен көзайымына айналды. Жеткен жетістіктер де аз емес. Мәселен, Жалағаш ауданында өткен облыстық халық театрлары байқауында қармақшылық өнерпаздар Медеу Сәрсекенің тендерге түскен келіншек драмасын сахналап, бірінші орынды жеңіп алған болатын. Енді міне, осы спектакльді қала тұрғындарының назарына ұсынды. Жылда 3 жыл сайын осы халық театрының аттестациясы болады. Şu аттестациялық байқаудан біз жүлделі орындар алып, өзіміздің атағымызды қорғап келе жатырмыз. Әрі үш жыл сайын Медеу Сәрсекенің драмасы, желісі, отбасылық құндылық, отбасыда, әр отбасыда болып жатқан хикаят, әр отбасыда болып жатқан жағдаятты көрініспен көрсетеміз. Ондағы түйін отбасылық құндылықты сақтап қалу, тендерге түскен келіншек атай тұп тұр. Тендерге түскен келіншекте бүгінгі қоғамдағы боямасыз шындық суреттеледі. Көлігімен адам қағып кетіп, темір торға қамалған жалғыз ұлын осандыққа шығару үшін Таубай мен Сағила тергеушіге пара беруге тура келеді. Бірақ қарапайым отбасында қомақты қаржы қайдан болсын? Осы оқиғаның салдарынан 30 жыл отасқан ерлі-зайыптылардың шаңырағы шайқалады. Себебі Сағиланың бұрынғы ғашығы Мырзабай қажетті ақшаны берем, бірақ қазіргі күйеуіңді тастап, маған тұрмысқа шығасың деп талап қояды. Басы азат әйел, өзі ақылды әм көріпті, бала туыда қалмаған, жоғарға білімді. Әрине, бағанды алдымен Европа тәсімен жоғар қоясыз. Иә, кімде көп ақша болады, сол емдесіз сені. Е, құрай! Е, құрай! Санам тұрмыс белеп кеткен уақыттағы бір отбасында болған кикешінің оқиғаны суреттейді. Көрермен жақсы қабылдады деп ойлаймыз. Өйткені овация дейді, көрерменнің қошеметі, ықыласы бөлек болды. Бізді өзіміз енді біз кәсіби актер емеспіз. Аудандық мәдениет үйінің жанынан құрылған халық театрының актері болғандықтан осы шама шарқымызша алып шықтық деп ойлаймыз. Халыққа үлкен рахмет, осындай керемет қошеметпен бізді қабылдап жатқанына. Сағила бауыр еті баласы үшін амалсыздан отбасын тастап, өзгенің отын тұтатуға мәжбүр болады. Ал шарасыз қалған Таубай өмірден баз кешіп кетеді. Керемет, жақсы көңіл күйдеміз. Мынау әрбір бойына, бұл негізінен жастар көру керек. Негізінен осы мынау спектакль деген өте керемет, тәрбиелік мәні өте көп. Әсіресе жастарды ойланатын программа. Біздер үшін енді өмірде өткен ғой бұның бәрі. Жазған адам өте бір күрделі мәселелерді жақсы тілменен келтірген. Осы біздің жастарымыз өте жақсы ойнап, жақсы рөлді келтірді деп ойлаймын. Көңілден шыққан сонша риза болып, осылардың алдағы уақытта да одан да үлкен мәселелермен, классикалық туындылармен көріне беретініне сеніп отырмыз осылдап отырып. Міне, жемқорлық жайлаған жүйе айрандай ұйыған бір отбасының шырқын бұзып, берекесін кетірді. Жалпы спектакль көпшілікке ой салары анық. Қойылым соңында көрермен қармақшылық сахнагерлердің өнеріне риза болып, тік тұрып қошемет көрсетті. Әкімжан Жолтаев, Сырым Өтегенов, Төреқан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.